Мен бақытхан Құрманәлі қызы 1964 жылы 4 айдың 5 күні туылғанмын. Қазақстан Республикасының азаматтығымын. Менің арыздану себебім бірге туған бауырымның баласы Чаттық Дәулетұлы 1988 жылы 12 айдың 2 күні іле қазақ автономды район Чапчал аудан Жиренбұлақ ауылында туылған. 2018 жылы 4 айда ауылдық сақшылары келіп ұстап кеткен. Содан жоғарғы сот орындарының үкімсіз 19 жылға соттап жіберген. Оның денсаулық жағдайы өте нашар болатын. Жағдайының нашарлығына қарамастан әлі түрмеде ұстап отыр. Сіздер міністерінен бірлікте ұлттар ұйымының адам құқығын қорғау органдарынан осы бауырымды шығарып берулерін талап етемін. 2019 жылы 11 айының 18 күні.